Ал Құрбан айт мерекесінің құрметіне қаладағы Сейіткәрім қажы атындағы мешітте әйелдер арасында аймақаралық Құран оқудан жарыс өтті. Оған тек облыс аумағынан ғана емес, көрші өңірлерден де үміткерлер қатысты. Олар екі кезең бойынша өз біліктіктерін көрсетті. Алдымен әркім өзі дайындалып келген сүрені мақамына келтіріп оқуы керек. Құранның 30-шы парасын жатқа оқып беруі тиіс. Ал олардың қайсысы жеңіске жеткенін 5 адамнан тұратын қазылар алқасы анықтады. Мұсылманның қасиетті хақ кітабын ырғаққа келтіріп оқыған нәзік жандылар арасынан жеңіске жеткен жанға 120 мың теңге көлемінде сыйақы берілді. Екінші орынға 100 мың теңге, үшінші орынға 35 мың теңге тағайындалған. Сондай-ақ 5 ынталандыру сыйлығы ретінде электронды Құран үлгілері табысталады. Айта кетейік, қатысушылардың мақсаты жүлде алу емес, асыл дінімізді әйелдер арасында насихаттап, ана ата дініміздің қадір қасиетін үгіттеу. Жалпы бүгінгі шараға 100-ге жақын нелер талапкерлер қатысып отыр. Аллаға шүкір, негізгі бұдан мақсат жалпы осы оңтүстік қазақстан облысы өкілдігі бойынша жастар ісі бөлімінің ұйымдастыруымен өтіп жатқан шара бұл. Сондықтан жалпы қарындастарымызды осы өздерінің діндерінде табанды ету негізі сол мақсат тұтылған. Имандылықтарын арттырса екен, осы Құранға, пайғамбарымыздың сүннетіне жақын болса екен. Өйткені бұл осы дүниенің де ақыреттің де бақыты ол Аллаһтың кітабы Құран ғой.